Сәлем YouTube канал көрермендері. Бүгінгі видеода біз осындай өте дәмді марковчан дайындайтын боламыз. Ендеше кеттік. Ендеше видеомызды бастаймыз. Ең алдымен сәбізіміздің сыртын осылайынан ашып, жуып аламыз. Және де сіздерде осындай нәрсе болу керек, яғни біз бұның мындай жерменен терка қыламыз. Немесе кәдімгі үккіш болса, соның да көмегімен жасасаңыздар болады. Ендеше бастаймыз. Осылайынан күштен өткіземіз. Қазір үлкеннен бастайын, ыңғайсыз болып отыр. Осылай ыңғайсыздық тудыруы мүмкін, бірақ та жасап кетсеңіздер болады. Неге осылай үшеуінде үкіштен өткізіп аламыз. Мінеки осылайынан жасап болғаннан кейін үстіне тұз саламыз. Және де бұрыш саламыз. Және сұйық май қосамыз. Енді жақсылап араластырып отырып, салатымызды жасаймыз. Және де одан алып, осындай арнайы тұзға саласыздар. Міндетті түрде жасап көріңіздер, керемет салат. Тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар.